Ал Сыр елінде жаңадан бой көтерген екі бірдей білім ошағы пайдалануға берілді. Қызылорда облысының Жаңақорған және Шиелі ауданында ашылған мектептер ауыл ұландарын ұлан-асыр қуанышқа кенелтті. Заманауи талабына сай салынған қос ғимаратта сапалы білім алуға қажеттінің бәрі бар. 5000-ға жуық тұрғыны бар түгіскен ауылының оқушылары бұған дейін қабырғасын темір бағанамен сүйеген апатты жағдайдағы мектепте білім алып келді. Ескі ғимаратта жаңа оқу стандарты бойынша оқытуға еш мүмкіндік болмады. Ауыл халқының тілегі орындалып, жыл басында 600 орындық жаңа мектеп оқушыларға есігін айқара ашты. Келі түгіскен елінде, шежірелі ақ қорған жерінде үлкен тойдың куәсі болып отырсыздар. Бұл той алтын ия мектебінің қанатын кеңге жайып, зәулім мектебге кірген балауса балғандардың қуаныш тойы. Бұл той елбасымыздың жолдауының, халқымның қолдауының арқасында мектепке кірген қоныс тойы. 778 миллион теңге жұмсалған мектепте компьютер сыныптары мен лингафон кабинеттері бар. Интерактивті тақтаменде жабдықталған. Бүгінгі таңда 604 оқушы білім бұлағынан алаңсыз мейір қандыруда. Жаңа мектепке кіру, жаңа қоныстан өтелу бізге үлкен жауапкершіліктер жүктейді. Өйткені біз енді мына елбасымыздың алға қойып отқан мақсаты білімді ұрпақ тәрбиелеу. Соған байланысты енді биылғы жыл мысалы үшін 34 оқушымыз біздің 11-ші сыныпты бітірейін деп отыр. Соның 21-і ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға қазір өтініш беріп отыр. Соның екі оқушымыз алтын белгі үміткер есебінде қазір жұмыс жасап жатырмыз. Шиелі ауданы еңбекші ауылында мектеп тарлығынан оқушыларға шағын буфеттен ыстық тамақ беруге мүмкіндік болмаған. Ал қазірде 300 орындық еңселі мектептің асханасында түрлі тағам әркез дайын. Бастауыш сынып балғындары мен тұрмысы төмен отбасының 24 баласына тегін ыстық тамақ беріледі. Сондай ақ қыс мезгілінде дене тәрбиесі сабағы шағын сыныпта өткізіліп келген. Ал қазірде оқушылар кең спорт залда алаңсыз шынығып жүр. Аймақ басшысы ауыл балаларының қуанышымен бөлісті. Еңбекші ауылы біз тіректі елді мекен деп неттік, сондықтан көп қаржы саламыз, жақсы дамитын болады. Ауылдардың жаңағы мақтанатын боласына көптеген құрылыс саламыз. Көп қаржы бөлейін деп отырмыз. Сондықтан енді дәл сендерге жасалып жатқан сол болашақ елдің тірегі болады. Ата аналарымыз, ұстаздарымыз мақтандар. Жаңа мектептерің құтты болсын. Құны 500 миллион теңгені құрайтын мектеп құрылысы 6 айға созылды. Мамандар байымынша сапасы да талапқа сай. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда облысы.